1997 yılı 20 oktyabrda Dövlət rəhbəri Nursultan Nazarbayev paytaxtni Almutudun Aqmoğluq köçürüş toğruluq fərmanını imzaladı. 1998 yılı 6 mayda Қазақстан Cumhuriyetining prezidenti Nursultan Nazarbayev şəhərinin namını özgərtiş toğruluq fərmanğa qol qoydu. Şu gündən başlap Қазақстан Cumhuriyetining paytaxtı Astana deb ataldı. 1997 yılı dekabr ayidagi Қазақстан xalqiga yo'lgan maktubida davlat rahbari buningdan keyin naq mushu yerda keng baytaq elimizning dal o'tirsida xalq uchun muhim qarorlar qabul qilinadigan bo'ladi. 3 mingjilikning bo'sug'isida Қазақстан tarixi taqdirini mushu yerdan aniqlaydi degan edi. Paytaxtimiz Almutudun Astanaga ko'chirilganligini anglagan dastlabki kunlarda ko'pchiligimizda yaqindala mustaqillikka erishgan davlatning iqtisodi bu cho'ng ishining hudsidan chiqalarmi degan savolning tug'ilganligi haqiqat. Chunki yangi davrga qadam tashlab, tarixning yangi sahifasini ochgan, yangidan mustaqillikka erishgan burunqi Kengash ittifoqining tarkibida bo'lgan davlatlar qatorida Qozog'istonmi shu paytlarda iqtisodiy qiyinchiliklarni boshdan kechiryapti. Nursultan Nazarbayevning ideyasi ve onun izchil siyosati orqasida paytaxtimiz Astana dunyodagi eng go'zal shaharlarning biriga aylandi. Har qanday davlat paytaxtining ko'rinishi shu elda yashayotgan xalqning turmush tirikchiligidan darak bergandek, Astananing bugungi qiyofati prezidentimizning dono siyosati orqasida kundan kunga gulinayotgan elimizning inoq hayot kechirayotgan Qozog'iston xalqining paravarligidan darak berdi. 1999 yılı Astana UNESCO tarafidan Tinchlik shahri degan nomga sazovor bo'lib, medal bilan mukofotlandi. 2008 yılı Moskvada bo'lib o'tgan Mustaqil davlatlar hamdo'stligining eng yaxshi shahri konkursida Astana 16 mukofotning 9'ini tutib oldi. Astana Qozog'iston xalqining amalga oshgan umidlari bilan arzu armonlarining jonliq ko'rinishi. Astananing 10 yilligi munosabati bilan o'tayotgan tantanalarga Rossiya Federatsiyasining prezidenti, Turkiyaning, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston Cumhuriyatlarining prezidentlari ishtirok qildi. Astananing 10 yilligi shunchalik dag'dug'liq nishonlandiki, paytaxtimizga kelgan chet ellik mehmonlar hech qachon unutilmaydigan ta'sirotlar ilkida qolganligini ta'kidlashdi. Bu 10 yıllık bayramga Qozog'istonning barliq viloyatlaridan, shundaqla Cumhuriyatimizning burunqi paytaxti Almutudun tutunsuriq bir delegatsiya ishtirok qildi. Delegatsiya tarkibida atoqli yozuvchi shoirlar, artistlar, jamiyat arboblari, milliy madaniyat markazlarining raislari bor. Shularning tarkibida Qozog'iston xalqi assambleyasining a'zolari, Almutu shaharlik Uyg'ur madaniyat markazining raisi Abdullam Hushurov, Cumhuriyetlik Uyghur Medeniyet Merkezi'nin reisi Ahmetcan Shardinov, Qozog'iston Uyg'urlari Cemiyetlik Birleşmesi'nin reisi Ferhat Hasanov qatorliq akıllarımız var. Hemimiz üçün xoşallık xabar. Astana şəhərinin 10 yıllık mərikisi harpısıda Qozog'iston Cumhuriyetining paytaxtining taraqqiyoti bilan gülünüşige alohida ulush qo'shqunish uchun Almutu shaharlik Uyg'ur Medeniyet Merkezi'nin reisi, Qozog'iston xalqi assambleyasining a'zosi Abdullam Abduqadir o'g'li Hushurov prezident tarafidan ta'sis etilgan 10 yil Astana medali bilan taqdirlandi. 6 iyul kuni davlat rahbari Nursultan Nazarbayev Astanada mustaqil elning obro'y sha'nini madhiylaydigan Mangulik haykal Qozoq eli monumentini alohida tantanlik sharoitda ochdi. Hafta boyu her gün esermen çevremizde dolu yıllarımızın 10 yıllık torkalı toyu bugün tağıda tağılımda okuyağının dolu oldu. Minnet Astana'nın körünün tüm tarihimizin jarkın dolu Gasampaz Burası'nın benesinde Qozoq eli monumentini açıp oturmuş. Ötkünge toprak şaşsan, bolacak sağan taş atadı degen atadan kalgan olarak söz var.
тарихын ұлықтамаған, барын бағаламаған жұрттың бағы жанып, жоғы түгенделмейді. Бүгінгідей кең байтақ жері бар, киелі төрі бар, қазақ шын мәнінде жұлдызы жанған бақытты халық. Алайда бұл бақыт бізге оңайлықпенен де, өздігінен де келген жоқ. Қазақ өз тарихында ұлт ретінде талай мәрте жойылып кете жаздап, тағдырдың талай ащы зары мен тауқыметін тартты. Бүгінгі тәуелсіздікке дейінгі аралықта халқымыздың сан ғасырлық аумалы төкпелі тағдыры, арманы мен аңсары арпалысқа толы күресіп жатыр. Іштей бұлыққан бұлқынысы мен өкініші, жеңістері менен жеңілістері де жатыр. Бүгінде Алтай мен Атырау, Сыр мен Тобыл арасындағы байтақ өлкеде орын тепкен Қазақстан Республикасы ежелден қалған ұлы істердің, ұлағатты дәстүрлердің, ілгері мемлекеттердің заңды мұрагері болып саналады. Әдетте біз қазақ ұлысының қалыптасуын, қазақ хандығының жеке ота тігуін Жәнібек пен Керей хандардың есімімен байланыстырамыз. Бұл кезең қазақ халқының болашағы үшін шешуші тарихи сәттердің бірі болғаны рас. Алайда жеке хандық құрылғанымен қазақтың басына баянды бақ пен бейбіт өмір орнай қоймағаны бізге белгілі. Әр ғасыр, әрбір дәуір қазаққа сыны мен сынағын қатар жіберуден қымбады. Ақтабан шұғырынды Алқакөл сұлама үстінде империяның қыспағына халқымыз ошағымен отадан айырылып қалудан азат қалды. Ел басына күн туған сол Рамнағайып замандарда бүкіл қазақ бірігіп тізе қосып, елін сақтап, жерін қорғап. Абылайдан кейін бодандық қамытын киген қазақ халқын бір тудың астына біріктіруді көксеп, тәуелсіздігі үшін тәуекелге бас тіккен кені Сарыхан да осы өңірде күресіп өткенін білесіз. Жалпы сол заманда қазақ сахарасында 350-дей ұлт-азаттық күрестер өтті. Одан кейін де бостандыққа бұлқынған, еркіндік аңсаған ерлердің күресі толастамады. Өткен ғасырдың басында тарихи сахнасына оян қазақ деп жар салған зиялылардың жаңа шоғыры шықты. Дербес мемлекет құруды аңсап, азаттық жолында бастарын бәйгеледі. Алаш қайраткерлерінің бәрі де тоталитарлық өктемдіктің құрбаны болды. Отаршыл жүйенің озбырлығын көрген қазақ халқы 30-шы жылдарда зобалаң тұсында орасан нәубетке ұшырап, мынадай қалды. Сол кезде саны 5 миллионға жетіп қалған қазақ халқы бірер жылдың ішінде ең жарымынан айырылды. Көпшілігі аштықтан өлді. Қалған қазақ айдалып кетті, атылды, жер аударылды. Міне, мың түрілген халқымыздың әлеуметтік, демографиялық, рухани өсіміне балта шапқан зұламаттардың бір парасы осы. Мұның бәрі ұмытуға болмайтын төл тарихымыздың қастерлі дәптері, халқымыздың қасіретті тағдыры. Бүгінгі ұрпақ бұларды жақсы білуі тиіс. Сол себепті Астананың 10 жылдығын мерекелей отырып, қазақ елі монументінің алдында өткенімізге салават, бүгінімізге тәуба дейік ағайын. Ел үшін, жер үшін құрбан болған ерлердің рухының алдында тағзым етейік. Ардақты отандастар, жерлестер, достар. Астана мемлекетіміздің бас қаласы ретінде қазақ елінің өткенін таразылап, бүгінін саралап, барар бағытын айқындап отыратын тарихи жауапкершілік міндетін өз мойнына алды. Сондықтан Астананың төрінен қазақ елінің баянды болашағына бағдар сілтейтін еңселі ескерткіш тұрғызылуының өзі заңды құбылыс. Қазақ мемлекетінің басты ескерткіші осы монумент болады. Монументтің биіктігі 91 метр. Қазақстан өз тәуелсіздігін 1991 жылы алғанын білесіздер. Ескерткіш биіктігі де сол жылға орайластырып келеді. Стелланың ұшар басында алып самұрық құс бейнеленген. Қазақ ұғымында самұрық еркіндіктің, күш-қуаттың, кеңдік пен тәкаппарлықтың символы саналады. Сол сияқты біздің самұрық та іргесі берік, шаңырағы биік қазақ елінің жиынтық бейнесі өтті. Астана төрінен ашылып отырған
Қазақ елі монументі халқымыздың өткені мен бүгінін байланыстырып тұратын мәңгілік белгі. Бұл монумент біздің ата-баба аманатын адалдығымыздың терең тамырлы салт дәстүр мен ұрпақ жалғастығының жарқын көрінісі болады. Сөзімнің соңында айтарым, қазақ елі ежелден жақсыны жаннан тапқан бауырмал, пейілі кең, жаны жомарт, қонақжай халық екені белгілі. Бұл біз үшін әрдайым мақтан ететін асыл қасиет. Халқымыз осы қасиетінің арқасында мемлекет құраушы ұлт ретінде еліміздегі татулық пен келісімнің ұйытқысы болып келеді. Сондықтан да елорда төрінде мынау қазақ елі монументі халқымыздың биіктерді бағындырар, сарқылмас әлеуетіне, даласындай дарқан пейіліне, әлемдік өркениетті бойына сіңірген алғырлығына қойылған айшықты жерге деп білемін. Қазақстан келешегі кемел, келер ұрпақтың заманы жарқын, өмірі нұрлы. Күн санап көркейіп келе жатқан Астана қазақ мемлекеттігінің кіндік қаласы ретінде ғасырдан ғасырға жасай беретіні шындық. Халқымыздың асқақ рухын паш етіп, бірлік пен жасампаздыққа үндей беретінінде ешбір талассыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, әсем Астанамыздың абыройы асқақтай берсін. Мереке құтты болсын ағайын. Тәуелсіздігіміз тұғырлана түссін. Қазақ елі мәңгілік болсын. Қазақ елі монументін салтанатты түрде ашық деп жариялаймын. Heykəlinin egizligi 91 metr болушы бекар емес. 1991 жыл Қазақстанның мұстақиллigi e'lon qilingan жыл. Heykəlinin peshida taqdirning judun topqullarga bardoshlik berib, mushu baxtli kunlarga yetgan qozoq xalqining hayotini tasvirlaydigan, aks ettiradigan samruq qushi qanot yeyib turibdi.